Барлықтарыңызға сәлем. Сіздермен бүгін үй жағдайында жасалатын сочный және өте дәмді шығатын бургердің рецептімен бөлісетін боламын. Ол үшін каналға тіркеліп, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыз. Ең алдымен бізге жұмыртқа, жылы сүт, жылы су, тұз, қант және ашытқы керек. Оның үстінен сұйық майымызды қосып, жақсылап араластырып алып, үстінен айранымызды қосамыз. Бұны да жақсылап араластырамыз. Одан кейін ұнымызды електен өткізіп, жақсылап қамыр елейміз. Жұмсақтығы дәл осындай болу керек. Бетін жауып, жылы жерге бір сағатқа қойып қоямыз. Оған дейін котлетіміздің дайындап аламыз. Ол үшін фарш, тұз, бұрыш қажет. Жақсылап араластырып аламыз. Мен осындай формаға салып жасадым. Сіздер қолмен жасауға да болады. Менде бұл фарштан 4 котлет шықты. Табамызға майымызды құйып, қызған табамызға котлетімізді салып, екі жағын жақсылап пісіріп аламыз. Ашыған қамырымызды бірнеше бөліктерге бөлеміз. Менің қамырым көп. Қалғанынан нан пісіретін боламын. Осылай домалақ етіп аламыз. Жарты сағатқа бетін жауып, көтерілгенше қойып қоямыз. Жарты сағаттан кейін үстіне жұмыртқамызды жағамыз да бетіне күнжіт себеміз. Қызып тұрған пеште 180 градуста жарты сағатқа қойып пісіріп аламыз. Дайын булочкаларымыз суығанша котлетімізді қайтадан табаға салып, үстінен сырларымызды қосамыз. Сыр ерігенше бетін жауып қоямыз. Мен булочканы екіге бөліп алдым. Менде соусына майонез және кетчуп. Жақсылап араластырамыз. Астыңғы бөлігіне соусымызды жағамыз. Мен салат жапырағын қоспадым. Менде осындай кинза. Егер де кинза қосатын болсаңыз, дәмі ерекше болып шығады. Одан кейін қиярымызды, қызанағымызды және котлетті үстіне қойып, соусымызды жағып, шпажкамен қыстырып береміз. Осындай дәмді бургер шықты. Барлықтарыңызға ас болсын. Сіздермен болған Алтыншаш, каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар.